Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Түркістан облысының жаңалықтарымен студияда Жомарт Бегімбет. Дамыған мемлекеттерден қалып қоймас үшін бәсекеге қабілетті болудың керектігін ғалымдармен бірлесе зерттеу жұмыстарын жүргізіп, әлемдік талаптарға сай келетін өнім өндіруге ұмтылған жөн. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев Келес ауданы Жүзімдік ауылында өткен ауыл шаруашылығына арналған семинар кеңесте осылай деді. Серік шаруа қожалығының егіс алқабында бас қосқан аудан ауылдық әкімдері агроқұрылымдар мен ғалымдар бір алқаптан жылына 2 рет өнім алу жобасын дамыту бойынша кеңесті. Облыстың табиғи климаттық жағдайын мүмкіндігін ескере отырып, қолға алынған жұмыс нәтижесінде биыл 128 ауыл округінен 5-2 мың гектар алқапта, 1999 шаруа қожалығы 1-ші, 2-ші және 3-ші өнімнен 220 мың тоннаға жуық өнім жинаған және 1 гектардан орташа 5 миллион теңгеден табыс тапқан. Республикада 214 мың шаруа қожалық болса, 71 мың агроқұрылым Түркістан облысында тіркелген, яғни 33 пайызды құрап отыр. Олардың 65% ұсақ майда шаруа қожалықтар. Біз жаңа технологияларға көшуіміз керек. Жеріміздің рельефі сондай, бізге өте жақсыны жаңбырлы суар деген технология бізге келеді. Сондықтан Түркістан төңірегіне, Арыс өңірінде басқа да адамдар қазір көшіп жатыр. Жаңбырлату суару технологиясы өте пайдалы. Жалпы 11 мың гектар жерді Түркістан төңірегінде сондай жаңбырлы суарын барамыз біз осы жақын 3-4 жылдың ішінде. Мен осы жа алқапта 20 гектар жерде өнім аламын. Ол әзіргі міне облыс әкімінің бастамасыменен айтылып жатқан бұл әңгімеміз үш өнім алу. Екі өнім, үш өнім алу деген мен жылда осы егетін егістерім. Үш өнім дегенім, мынау желтоқсанның 15-і сол уақыттарда шалғам егемін. Сонда ол гектарына 18-20 тоннадан аламын, гектарына шалғамды. Ал одан кейінгі екінші өнімі ақпан айларында басында егіледі, ол қызылшадан алған өнімім, ол мен май айларында аламын, ол гектарына 25-30 тоннадан аламын гектарына. Ал үшінші өнімі сіздер өздеріңіз көріп тұрған әзірге 40 қабатты. Ал бұл 40 қабаттың әзіргі мен алып атқан өнім гектарына 60 тоннадан одан да көпте алу мүмкін. Енді өздеріңіз жаңа шарайтты көріп отырсыздар. Мына ағын суым жоқ. Барлығы мына турба арқылы пайдаланып атқан, барлығы электрический насос арқылы. Соның арқасында мына мен алып отырмын. Әзіргі таңда мен 20 гектар жерімде 1200 тонна 40 қабат өнімім тұр. Енді әзіргі таңдағы нарқы 40 теңге, 40 теңгеден нағанды өздеріңіз есептей беріңіздер. Сәлкем 40-45 миллион табыс тауайын деп отырмын. Оның ішіндегі оның істеп атқан 15 өзіміздің шаруа қожалығымыз істеп атқан жұмысшылар бар. Оларға беретін сол айлығым бар, техникам бар, оның рұқсатып алу, оның жәндегі көп удобрение дейміз, мысалға селитра бар, карбамиті бар, басқа өнімдерге берілетін витаминдер бар, солардың барлығын мен оны есеп кітабын өзім шығарамын. Әзіргі мына таңда өздеріңіз көріп тұрсыздар, мына осы әзіргі өнімді мына келіп отқан бүгінгі семинар қатысушылары, облыс әкімінің өзі көріп отыр, әзір мына өнімді көріп отырсыздар. Барлығы түп саны түгел, урожайым жақсы биылғы. Енді биылғы індеттің несінен, салдарынан сәл ертегі егілген 40 қабаттарым сәл осы жерде қап кетті. Оны алатын ешкім жоқ, өздеріңізге бәріңізге берілі. Әзірі таңда мені Алланың берген мені егісін алып атырмын. Мақта өнімдерін жаңа өздеріңізге берілі айтып жатыр. Ол өнімдерін, мақта өнімдерін енді оның жерлер сорланып кетуі мүмкін. Оның әрқылы себеп салдарлар бар. Сол себептен ол өнімді кемдіреді. Ал көкөніс деген нәрсе, бұл жаңағы өзінің адамды қалай тәрбиелесе, сондай тәрбиелеп, сондай өніміне керекті витаминдер берсеңіз, ол өнімді одан да жақсы аласыз. Енді ол жағына өкімет клиент тапқанда кешегі әзіргі енді бұдан кейін болмаса, кешегі індет уақытында өте біз қиын болды. Ол жасыратын жері жоқ, мына өніміздің барлығы көбісі далада қалып кетті. Ешкім жоқ, жолдың барлығы карантин, пост қойып тастаған, ешкім нағып жатқан жоқ. Енді мына әзіргі уақыттарда мына кеше мен жақында бір 100 тоннадай өткіздім 40 теңгеден, клиенттерім кеп жатыр.
Жиында әртараптандыру бәсекелестіктің басты шарт екен айтылды. Семинарда сөз алған ғалым Қалымбетов Бердияр саланы дамыту үшін бар бағытты және үш бағытты ұсынды. Әртараптандыру арқылы жоспарлауды үйреніп, ұсақ шаруашылықтарды ірілендіріп, бірігудің пайдасы жайлы баяндап берді. Бүгінгі таңда Келес ауданының жүзімдігі елді мекенінде орналасқан Серік шаруа қожалығында облыстық семинар кеңесі өтіп жатыр. Облыс әкімі Өмірзақ Исаев Шөкеевтің қатысуымен. Қатысушылар бүгінгі таңдағы облысымызда басым бағытқа ие болған көкөніс дақылдарынан ашық алқапта 2-3 рет өнім жинау технологиясын енгізу тарату бойынша атқарылған жұмыстар тәжірибелерді ортақтасып отыр. Мына бүгінгі шаруашылықта жасалған жұмыстар айтылды. Бұл жиында сөзге шығып облыс әкіміне ұсыныстар айтылды, қатысушыларға кеңестер берілді. Соның ішінде Өмірзақ Исаевұлының қолдау білдіргені, бірінші, қазіргі бүгінгі таңның өзінен келесі жылы егетін дақылдарды әртараптандыру бойынша жерге орналастыруды шешу мәселесін. Бұл қандай дақыл егілетінін, қаражат керек екенін барлық кеп шығады. Кейін шаруашылықтардың көбі біздің облысымызда шағын шаруашылықтар. Жарты гектардан 2-3 гектарға дейін. Облысымызда 60-70 мыңға жуық шаруашылық бар. Солардың алдында тұрған ірілендіру тапсырмасы тұр. Бір жеке-жеке шаруашылықтарда, мысалы, 2-1 гектар жері бар шаруа техника сатып ала алмайды. Бір ауыл округінде 30-40 шаруаның басын біріктіріп, 50-60 гектарға көкөніс шаруашылығы бойынша кооператив құру керек. Кооперативке бірігудің негізгі стимулы, бірігу қызығушылық қашан бірігеді? МТС құрылса, машина технологиялық станциясының төңірегінде кооперативтерге біріктіру мүмкін. Машина технологиялық станцияның құрамында 5-6 трактор, ауыл шаруашылық техникалары және сервистік қызметтері болады. Оған қазір облыс әкімі әр ауданға 100 миллион теңгеден пилоттық жоба үшін ажырататынын айтты. Бұл арқылы біз диқан шаруалардың технологияларын жеңілдетіп, еңбек өнімділігін 2,5-3 есеге арттыруға болады. Өнім де артады. Кейін әрбір шаруа сол МТС-тен кез келген уақытта агротехнология карта бойынша пайдалану мүмкіндігі болады. Телефон соғады, айтқан күнінде жерін өңдеп береді, көшетін немесе егіп қарасады. Өсімдік қорғау бойынша қызметтер көрсетеді. Бірлесу арқылы ірілендіру арқылы табысты еселеп табуға болады. Облыс әкімі Келес ауданына жасаған жұмыс сапары барысында Біртілек ауылдық округіндегі Нұржан шаруа қожалығында болды. Диқандар озық технологияны қолдана отырып, тұрғындарды көкөніс және түрлі көшеттермен қамтамасыз ету жұмысын қолға алған. Аумағы 11 гектар жылыжай аумағында тамшылатып суару әдісімен қызанақ қияр егіп, егінді нәрлендіреді. Өндірілген өнімді елордамыз Нұрсұлтан, Алматы қалалары және солтүстік облыстарға жөнелтіп отыр. Сондай-ақ Түркістан облысы бойынша биыл 126 мың гектарға жуық алқапта мақта дақылы егілсе, бүгінгі таңда терім науқаны 90%-ға орындалып отыр. Яғни аймақ шаруалары бүгінгі күнге дейін 300 мың тоннаға жуық ақалтын жинап үлгерген. Осы орайда облыс әкімінің орынбасары Ұлан Тәжібаев Кентау қаласына қарасты Қарашық елді мекеніндегі Тұран шаруа қожалығында болып, мақтаның жаңа сортын өсіруге бет бұрған ұжымның жұмысымен етене танысты. Шетті мақтаның жаңа түрін ғылыми негізбен ұштастыра отырып, еселі өнім алуға бейімделген шаруа қожалық тынысын алдағы уақытта арна тілшісі баяндап береді. Түркістан облысы әкімінің орынбасары Ұлан Тәжібаев Кентау қаласына қарасты Қарашық елді мекеніндегі Тұран шаруа қожалығындағы мақта теру науқанымен танысты. Шаруашылықта тамшылатып суару технологиясымен мақта және мақта талшығы өнімдері өндіріледі. Яғни кооператив ғылыми негізді ұштастыра отырып, шитті мақтаның жаңа сорттарын шығаруда қолға алған. Бұл өз кезегінде өнімділік көлемін арттыруға мүмкіндік береді. Айталық шаруашылық өсіріп отырған мақтаның Тұран атты түрінен гектарына 45 центнерге дейін өнім алуға болады. 28 жыл болды мақтамен айланысып келеміз. Мақтаның осы жылдарда сапасы төмендеп, өнімділігі төмендегенінің себебінің бәрі бізде тұқым шаруашылығының болмағаны. 3-4 жыл болды біз Түркістан деген мақта сортына екіп, оның тиімдірек екеніне, жақсы өнім алатынына көзіміз жетті. Сондан біз өзіміз тұқым шаруашылық болып тіркеліп, шаруа қожалықтарға осы сапалы тұқым жеткізіп беріп келатырмыз. Бейлі Түркістан сортыдан 430 тонна жеткізіп, соны 8000 гектар жерде шаруа қожалықтарға жеткізіп бердік. Бұл сорттың айрықшылығы
оның мақтасының талшығы 4-ші депке жатады. Олдан кейін оның пісіп жетілу мерзімі 120-125 күн. Мына бүгін күнде 28-ші сентябрьда суық болып бар жақта мақтаны суырып кетті, бірақ біздің мақтамыз бәрі сол ашылып үлгерді, ешқандай суық әсер еткен жоқ. Бұл осы сорттың тиімді екені көрсетіп отыр. Бүгін күнде бұл жерде бұл сорттан еккендер 40-45 центнерге дейін өнім алып атқандар бар. Жалпы орташа өнімділік 35-38 центнерді құрап отыр. Тұқым шаруашылығы бұдан ары дамытып, бұл сорттың кемшіліктерін ары дамытып, ғылыми зерттеу институттарымен бірлесіп, қазір Тұран деген жаңа сортты, одан кейін жаңа бір екі сортты қазір тәжірибеден өткізіп жатырмыз. Мына көріп тұрған жеріміз Тұран деген сорт. Бұл сорт баяғы Түркістан сортынан айрықшылығы бар. Бұның көсегі 4-5 грамм болатын болса, бұның Тұран сортының көсегі 6 граммға дейін жетеді. Өнімділігі біз енді орташа 45 центнерді жоғары болады деп отырмыз. Бүгінгі күнде жер жүзінде 60-65 центнерге жетеді өнімділік. Соның үшін біз жаңа техникалық сорттарды қолдап, ғалымдармен бірге жеткізіп, өнімділікті біз 50 центнерді үстіне шығарсақ деген ойымыз бар. 30 гектардан бастаған болсақ, бүгінгі күнде 8000 гектарға жетті. Келешекте бұл сортты сапасы жақсы екенін көп жақта түсініп жатыр. Қазір Ордабасы, Шардара шаруа қожалықтары бұны алып кетіп, бейлі оларда жақсы өнім алғандығына хабарын жеткізіп, енді келіге сол осы сортты қолдап, сол екеміз деген ойлары бар. Бұның шығыны бұрынғы сорттардан аздақ десек болады. Себебі бұның бойы өсіп кетпейді, оған енді бойыны тоқтатуға әр гектарға 5-6 мың теңгеден кететін химикаттардың қолдауын қажеттігі жоқ. Мақта шаруашылығына бейім Түркістан облысы бойынша биыл 125-те 8 мың гектарға ақ алтын өсірілсе, аймақта 42 айынан бері мақта жинау науқаны қызу жүріп жатыр. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметіне қарағанда, биыл бұл өнімнің әр гектары бойынша орташа түсімділік 24-3 центнерді құрап, шитті мақтаның 81% комбайнмен терілген. Нәтижесінде бүгін таңға облыс бойынша жалпы мөлшері 300 мың тоннаға жуық шитті мақта жиналып үлгерсе, өнімділік жөнінен Ордабасы және Мақтаарал аудандары көш бастап тұр. Ал ала жазда егістікте еңбек еткен диқандар дәл қазір ақ алтынның әр тоннасы мақта қабылдау бекеттеріне 160-165 мың теңгеден өткізу үстінде. Тұран деген шаруадамыз, бұл жердегі қазір облысында ең үздік деп айтуға болады. Мақтан сапасы да жақсы, биыл бір несі біз оның көлемін сәл 5000 гектарға азы былтырғы жылға қарағанда азайтылды. Соның арқасында мақтаның қазір қабылдау бағасы да өсіп жатыр. Былтыр 130 мың болса, биыл 160-165 мыңға жетті. Қазір шаруалардың соның арқасында шаруалар енді сәл жеңілдікте болады, ендігі жылға дайындықта оңай болады. 15 мың шаруа бар. 15 мың шаруаның ішінде орташа есеппен санағанда 125 мың адам істейді. Сол кісілердің жағдайы. Биыл жалпы техниканы қарағанда 900 техникаға жаңа техника енді. Шаруалардың еңбегі болғанымен өкімет жағынан, мемлекет жағынан біздің жұмысымыз оның көмегін жаңағы уақыт ішінше жеткізу. Ол тыңайтқыштар, пестицидтер, техникаға субсидия. Соны біздің жұмысымыз уақыт ішінше жеткізу. Екіншіден бұл кісілердің жаңағы кредит мәселесінің бәрін шешу. Оны биыл білесіздер, былтырда көп қолдау болды оған. Біз ойлаймыз, осы бағытта жұмыс істейтін болсақ, одан әрі жаңағы біріншіден өнімділігін көтереміз деп отырмыз. Биылғы жылда біз қойған жоспарға жетеміз деп ойлап жатырмыз. 331 мың тонна жинап, оның бағасы 160 мың теңге болса, онда биылғы жылда мақташылар жақсы шықты деп ойлаймыз. Жақсы сортты алып егетін болса, агротехнологияны дұрыс пайдаланатын болса, онда мақтаның сапасы дұрыс шығады да, оның бағасы тағы да өседі. Бүгінгі таңда Түркістан облысы бойынша мақта шаруашылығымен айналысатын агроқұрылымдар саны 15 мыңды құрайды. Осылай деген ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрбек Бақтыбайұлы, дәл қазір аймақта шитті мақтаны қабылдаумен 18 мақта өңдеу зауыттарының 166 қабылдау бекеттері жұмыс істеп тұрғандығын айтады.
ал мақта шаруашылығын мемлекеттік қолдау үшін көктемгі және күзгі дала жұмыстарына нарықтағы бағадан литріне 16-18 теңгеге арзан бағамен 76-та 2000 тонна жанар жағармай бөлінген. Биылғы жылы әртараптандыруға сәйкес мақта дақылын негіз көлемі жылма-жыл азайту көзделген. Осыған байланысты бір жылдың көлемінде 5400 гектар жерге мақта дақылы қысқарып, оның эффектісі, яғни тиімділігі бұл мақта бағасының шаруаларға сәл көтерілуіне оңды ықпал етті. Яғни былтырғы жылы осындай уақытта мақта бағасы 130 теңгенің төңірегінде килограммы сатылса, қазір 160-165 теңгеден, яғни тоннасы 165 мың теңгенің төңірегінде қолдау беріп отыр. Бұл жаңа айтып өткендей, осы жерде мақта шаруашылығымен 15 мың агроқұрылым айналысса, ол жерде жалпы 125 мыңнан астам жұмыспен қамтылып отыр. Осы облыс халқының үлкен бір септігі тиетін болады әлеуметтік экономикалық дамуына. Мақтаның шаруашылығын біздер тек қана мына егіс көлемін қысқартылғанымен өнімділігін арттыруға жұмыс жасап жатырмыз. Яғни мақтаның жалпы егіс көлемі қысқарғанымен бізде алынатын өнім, осы 330 мың тонна төңірегіндегі алынатын өнім ол көбейе береді. Бұл бір жағынан шаруаларға, мысалы үшін бір гектардан бұрын 2,5 тонна көлемінде, 2 тоннаның көлемінде өнім алып отса, енді сол бір гектардан 4 тоннаға дейін, яғни 40 центнерге дейін, 50 центнерге дейін өнімді арттыруға қолға алып отырмыз. Ол біріншіден сапалы тұқым, әр өңірдің ауданның ерекшелігіне байланысты. Мысалы үшін Мақтаарал, Жетісай, Шардара аудандарында сол климаттыққа лайықталған мақта шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының тұқымдары пайдаланса, бұл солтүстік аудандарға, яғни мына Түркістан, Кентау, Ордабасы аудандарының аймақтарына осы солтүстікке бағытталған тұқымдарды көбейтіп отырмыз. Ол осы шаруа қожалықтарға іске асып отқан мына алғашқы экспериментке көрсетіп отырмыз. Тұран сорты, Тұран шаруа қожалығында іске асырылған, яғни биылғы жылдың өзінде 38-40 центнерден өнім алуға қол жеткізді. Сол кезде шаруалар біздің жыл сайын мақта бағасына байланысты көтерілетін мәселе көтерілмейді. Өйткені ол 40 центнерден өнім алған шаруаларға мақтаның бағасы 130 болсын, 160 болсын, ол барлық түбі табысқа кенеледі. Сондықтан да біз осы мына өнімділікті арттыру арқылы қол жеткіземіз деп отырмыз. Келер жылы да осы 5000 гектардың көлемінде қысқартып, 115-120 мың гектардың төңірегінде егеміз деп отырмыз. Жайлап-жайлап осындай біздер жалпы кезінде ғылыми зерттеу институттарымен осы мақтаның егіс көлемін зерттеген, сол кезде біздер 70 мың гектарға дейін мақта көлемін азайту жөнінде жоспарланған. Енді қазіргі жаңа, өздеріңіз белгілі, ұлттық жоба мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес агроөнеркәсіп кешенін дамытудың мемлекеттік бағдарламасы әзірленіп отыр. Алға 5 жылға арналған. Сол кезде біздер егер осы үш жақты мәселені қамтитын болсақ, ол бірінші шаруалар мақта егетін, екінші сол мақтаны өңдейтін зауыттар, үшінші сол өңделген мақтаны әрі қарай дайын өнім шығаратын, терең өңдейтін, мата шығаратын, жіп шығаратын сондай фабрикалар осы үш жақтың басын сол бағдарламаға қосатын болсақ, онда біз мақтаның көлемін осы 120 мың, 110 мың гектардың төңірегінде сақтасақ, соның өзі жететін болады. Мен де агроқұрылымдарға айтамын, жылда осы шығынға батып отырсыздар, табысын көріп отырсыздар шамалған екен. Неге келер жылы қайтадан егесіз осы мақтаны? Басқа жаққа көшейік. Ол біріншіден сол агроқұрылымдардың осы арнайы техника дейді ғой, спецификация техникаларына байланған. Яғни осы культиваторы бар мақта егетін, жағы селкасы бар, осы шектері де техникаларды барлығы соған бағытталып қалған. Оған үлкен бір осы бағдарламада кеше министрмен де ақылдастық, бір салалық бірден өтіп кету басқа бағдарламаға, басқа дақылға қиындау. Өйткені жаңа айтып отырғандай техникаға байланып қалған біріншіден. Екіншіден мына көктемгі кезде бізде көбінесе көктемгі дала жұмыстарына берілетін несие көлемдері кешігіп келеміз. Мамыр айында тарқата бастайды агроқұрылымдарға. Ал біздің мақтаның егетін кезеңі бұл наурыз, сәуір айының кезеңінде егілу керек. Сондықтан осы кезде мысалы зауыттар алдын ала фьючерлік тарқата бастайды. Күзде өнімнен қайтаратын, ешқандай кепіл залық жоқ, мүлік жоқ. Сондықтан осы кезде ана тұқымды алып қалады, кішкене жәрдемді алып қалады, егетін жер айдауына, басқасына деген сияқты шығындар. Сөйтеді де қайтадан мақта егеді. Сөйтіп қайтадан осындай мәселелер туындап жатады. Жаңағы мен үш жақты мәселені егер шешетін болсақ, жаңағы мақта өңдеуші зауыттарды, жаңағы терең өңдейтін жіп шығаратын, мата шығаратын,
сол кезде бул маселе чечилет деп ойлойм. Макта бизде жылда үлкен шу болот, шаруулардын тарапынан мактанын терим басталган кезде бага болмайт. Оган жана ауыл чарашы башкармасынын башчысы да, акимдин орун басары да облустун атап өттү. Казыр таңда мактанын багасы орнуна келди, өтө жакшы шарууларга ыңгайлы. Бирок баарыбыз биз бир нерсени билүүбүз керек. Мактанын өнүмдүүлүгү менен мактанын сапасын арттырмайын. Бул бага бул убакча гана дүйнө болот. 23 казан күнү биз облыстык прокуратура менен бирлешип отура өңүрлүк кәсіпкерлер палатасында бул маселени көтергенбиз. Сол жерде ошо макта саласын жүргөн институт бар, шаруалар бар, акимчилик башкарма мамандарын катышуу менен талкуладык. Одан кийин атамекен өңүрлүк кәсіпкерлер палатасынын касынан курулган агроөнеркәсип кешени боюнча комитеттин мүчөлөрү менен бирге Улан Калымханович баарыбыз отуруп талкуладык бул макта маселесин. Мына сонун нәтижеси бүгүн урук чарбачылыгы. Мына урук чарбачылыгы бул жаңа айтып өткөн өнүмдүүлүк менен сапалыкты арттыруу үчүн эң биринчи кажет нерсе. Энди өздөрүңүздө белгилүү жаңада аталып өттү. Түркистан, Кентау каласынын маңайлары бул эң солтүстүк өңүр болуп табылат макта эгетин. Бул жерге арнайы сорттор мыса мактанын өсүп пісип жетилүү мерзими өтө кыска. Туран шаруа кожалыгынын казыр иштеп аткан туран сорту эгип аткан өтө осуган тиимди. Биздин бул жерде буну уюмдаштыруудагы буну кездешүүдө уюмдаштырган негизги максатыбыз бул солтүстүк өңүрлөргө осу урукту, осу сортту таратуу. Буну таратуу аркылуу биз биринчиден өнүмдүүлүктү алабыз, экинчиден сапа, төртүнчү типтик болот. Бизде жалпы Түркістан облусунда тип бул 5-6 типтин мактылар. Бул өтө экономикалык тургудан тиимсиз. Биз казыр усунуста берип атырык макта шаруачылыгында именно мына урук шаруачылыгында субсидияны урукка сол урук шаруачылыгына берүү тууралы шаруаларга эмес. Казыр осундай жумуштар аткарылып атырык, биз али жалгастыратын болабыз. Бизде жаңагы башкарма башчысы айткандай эгин көлөмүн азайткан менен өнүмдүүлүк менен сапасын арттыруу негизги максат. Сонымен қатар мақта шаруашылығына қажетті тыңайтқыштар мен мақта зиянкестеріне қарсы қолданылатын пестицидтер мен биоагенттердің 50% шығындары субсидияланып, 30 мың агроқұрылымға мемлекеттік қолдау көрсетілген. Бұдан бөлек, құны 6 миллиард теңге болатын 891 бірлік ауыл шаруашылығы техникалары сатылып алынып, 1,2 миллиард теңге инвестициялық субсидия төленген. Абай Марф, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Бір мың 1964 жылы асыл тұқымды қой совхозы болып құрылған ауылдың бүгінгі күні қандай? Аймақтағы ең ірі сүт фермасы бар ауыл тұрғындарының әлеуеті арта түскен. Қара жерден несібесін тауып отырған шаруалардың да өнімі еселі. Арыс қаласының іргесінде орналасқан Ақдала ауылының тыныс тіршілігімен танысып айтқан Арайлым Әріппайдың бейнесюжетіне назар аударсақ. Күнгейдің күн сүйген кең жазира Дархан даласында орналасқан Ақдала ауылына ат басын бұрдық. Сыр бүгіп жатқан сайын даланың сіз білмейтін қырлары көп. Аядай ғана ауылдың 4335 тұрғыны бар. Пәкентай Арапов, Тоғайлы, Онтам, Тақыркөл және киелі мекен Ақын Жақып елді мекендерінен құралған бұл ауылдың тарихын ауыл ақсақалы баяндап берді. Енді мынау өзіміздің ауылдың тарихына келетін болсақ, Ақдала ауылы 1964 жылы алғаш рет асыл тұқымды қаракөл қой совхозы болып құрылған. Бұның Ақдала деп аталу себебі бұл жерде алғаш құрылған кезде еш нәрсе болмаған, аппақ дала болып жатқан жер болатын. Содан бастап соған байланысты Ақдала деп атап, соныменен Ақдала совхозы атанып кеткен. Оның енді алғашқы құрушысы Жәутік Сейітбек деген кісі. Ол кісі осы совхозды алғаш осы жерге құрып, алғашқы қазығын қағып, одан кейін барып осы жерде үйлер салына бастады. Ол кезде жаңағы біріншіден Амангелді көшесі дейді шеттегі. Сол көше, сол бер жағындағы Саттар Ерубаев көшесі дейді, сол екі ақ көше болатын. Сол кейіннен келе келіп тағы да қосылып, қазір үлкен ауылға айналып отыр, оны көріп отырсыздар. Одан кейін барып, енді қазір ауылымызда енді бұл осы төңіректегі, осы облыстың төңірегінде десек те болады, еңбекпен қамтылған ауыл деуге болды бізді. Өйткені қарасаңыз, бұл жерде 400 гектар мақта компаниясы бар. Бұл жерде мақта егіп жатыр. Одан кейін мынау 1000 бас сауын сиыр бар. Ермене кортада. Одан кейін бар томат зауыты бар еді. Бірақ қазір енді ол 2 жыл болды істемей тұр. Томат зауытында сол жерде ауылымыздың қанша қыз келіншектер жұмыс істеп жүретін сол жерде. Одан кейін сол жаңағы помидор егіп сол жақта жұмыс істейтін. Жетегін еріп
Қазақ отбасына тән асыл қасиеттердің бірі қонақжайлық. Қонақ болу үшін таныс болу, теңдес, діндес болу шарт емес. Халық жоралғысына сай келген қонақты жылы шыраймен күтіп алып, астан ауыз тигізу қалыптасқан. Асын беріп, қонақтан әсерлі әңгіме, әуезді ән сұрап жатады. Айға қарнасының ұжымы келді деп, арқа жарқа болған ауыл тұрғындары ән жырдан шашу шашып, ақ дастырхан төріне жайғастырды. Қазақ келіндерінің бойынан табылатын ибалы қасиет кім-кімді болмасын сүйсіндірмей қоймайды. Сызылып салған сәлемі, жүрген жүрісі, қайын жұртына деген құрметі бір бөлек. Қара шаңырақтың киесін қастерлеп, отын лаулатып отыратын ауылдың ақ келіндері емес пе? Дәл осындай Ақдала ауылының келіні Мадина Байбосынова алты ұлдың анасы. Ауыл балабақшаларының бірінде тәрбиеші болып қызмет жасайды. Сондай-ақ үй шаруасында дөңгелетіп отыр. Сиыр бие сауып та үлгереді екен. Күніне әр 2 сағат сайын сауамын. Сауып бұны қымыз қыламын. Өзім 6 баланың анасымын. 1997 жылы тұрмысқа шыққам. 98 жылы үлкен ұлымды босандым. 6 ұлдың анасымын. 6 ұлыңыз бар. 6 ұлым бар, иә. Бұл қара шаңырақ қой. Бұл қара шаңырақ, иә. Әйтір балдарға ем болсын деп ағарған жақсы ғой. Со балдарым үшін сауам. Сауып кегенден кейін сүзіп бұны. Сүзіп кезіп. Арнайы дысқа құямыз. Сүйтіп қымыз қыламыз. Пай-пай жүркін қазақтың келіндерай. Қонақ келсе құт келеді деп, бар жақсына тарту еткен Мадина жеңгеміз қоңыр үнімен ән салып, баршамызды тәнті етті. Той беріп сіз ай болып жатқан тойларың, той қыласын ай дүнияй. Елекен біз ай, мерекеміз ай, арта берсін ағайын. Мерекеміз ай, берекеміз ай, дүне жалған ай,
көңілдер қанай, осының бәрі ағайын, сенің арқаңай, сенің арқаңай. Ал енді, мынау істерің алға баса берсін айналайын. Рахмет, сонша жерден келіп, мінекі осын жама біздің ауылымыздың несін түсіріп, еңбегін, еңбекке адамдарын түсіріп, оның жаңа қайын несін бәрін жақсылық көріп отырғасыңдар. Рахмет, Алланд, бір бата беріп жүрейін. Амин. Үй үшің ауыл аймақ аман болсын, таныштық баршамызға заман болсын, құдайым таусылмастай ырызық беріп татулы дастарханда таған болсын, аман боп абыройың арта берсін, бақ дәулет ырысымен қатар келсін, үйіңе жақсы қонақ жиі келіп таусылмас дәм тұзыңнан тата берсін, қызығын пейнетінің көре берсін. Амин. Осылайша ақсақалдың батасын алып, ауылды аралауға кірістік. Ауыл тұрғындары бірінен бірі озатын, өнерлі екенін байқадық. Ұлттық өнерімізді ұлықтап, жауқар жәдігерлерімізді жаңғыртып жүрген өнерлі отбасын көріп, тамсана қарадық. Қай кезеңде болмасын, қазақтың ұлттық бұйымдары өз құндылығын жойған емес. Ауыл тұрғыны Ерболат жаста болса, он саусағынан өнер тамған білікті шебер. Табиғи шикізаттарды пайдаланып, қарапайым еңбек құралдарының көмегімен тұрмысқа қажетті мүліктер, қару-жарақ, құрал-саймандар, сәндік бұйымдар жасайды. Шебердің қолынан шыққан қолөнер туындысы өз заманының материалдық мәдениетінің үлгісі, салт-дәстүрінің нақтылы көрінісі. Осы садаққа арналған мынау садақ қап сосын мынау оқтарға арналған қорамсап. Бұл қорамсаны жасағанда өзінің пішімін пішіп алып, сосын арнайы осындай құралдармен кесіп, сосын бетіне оюларын нандай мөрлер арқылы штамп басылады. Сосын ең соңында тігіліп боялады. Сосын ал мынау оқтардың садаққа арналған түрлі аксессуарларды салуға арналған сөмке. Шебердің қолы алтын демейме атам қазақ. Сөзге де шебер, іске де ұста халқымыздың зор мәдениеті мен өнерін паш ететін ұлттық құндылықтарымыздың бірі оның қол өнері. Ата кәсібімізді кәсіпкерлікпен үйлестіріп, сан алуан дүние жасайтын шебер қай ағаштан қандай ыдыс жасау керектігін жақсы меңгерген. Шынар ағашын жасалады. Шынар ағашы өзі осылай сарғыш ұстау болып келеді. Өзінің текстурасы керемет осындай бұйра осылай теңбіл-теңбіл болып келеді. Жақсы бағаланатын ағаш. Сосын мынау жаңғақ ағаш. Жаңғақ ағашта сапасы жақсы, тығыздығы басқа ағаштар қарағанда қаттырақ болып келеді. Мынау астау қара ағаштан жасалған. Қарағаш өзіміздің жергілікті ағаш. Бұл ағашта өзінің өңдеуге оңай болып келеді. Өңдеуге, кептіруге, жалпы ағашпен енді айналысып жатқан адамдар осы қарағашпен бастап айналысады. Мынау ожау, қос ауызды ожау, қымыз құюға, шұбат құюға, сорпа құюға арналған ыдыс. Ал мынау бір ауызды ожау. Бұл ожау да сондай мақсатта қолданылады. Шебердің қолына тиген доғалы ағаш әп-сәтте осындай әдемі зерлі бұйымға айналып шыға келеді. Арнайы станоктың көмегімен ең тез жасалатын сосынға арналған кесе, ал ағаш астау мен тегенеге уақытпен бірге икем мен асқан ептілік қажет. Олардың пішіні де әртүрлі. Мұндайда шебер шот пен үскі қашаудың сан алуан түрін қолға алады. Қашалып дайын болған бұйымдардың сырты қазақы ою-өрнекпен әспеттеледі. Бұны кесе жасауға көп пайдалана бермейді. Кесе жасағанда ең алғашқы осылай сыртын жасап аламыз. Сыртын жасап болғаннан соң кесені алып, ішін оямыз. Мың 300 оборотпен жасасақ болады, немесе бұдан да көп оборотпен жасауға болады. Oh.
отанасы Алмагүл Шереханқызы да он саусағына ине іліксе әсем дүние жасауға асығып тұрады. Әр туындысының шығу тарихы мен маңыздылығы бар. Қолынердің құдіретін ұғынған шебер суретке жан бітіріп, ине жіптің көмегімен көз тоймас көркем туынды жасайды. Бұл енді қолынер негізі анамның дары десем де болады. Анамның өзі әлі 80-ге келсе де, құрақ тігумен айналысып, қыз жасауына осына бір керемет біздің қазақтың ұлттық өнерге деген бір әдемі үлесін қосып жүрген жайы бар. Сол кішкентайымнан анамның қасында жүріп, тігіске кішкене бейімделді. Сонымен бертін келе өзім о бастан сурет салу, мүсін жасау сияқты бір өнерге қызығушылығым оянып, сонымен кішкентайымнан соған кішкене бейімделіп өстім шын айтқан кезде. Бұл аяқ киімдер енді жаңа айтып өттім, қойдың жүні. Қазақтың қойының жүнін әрбір қазақ киім қылып киіп, әрбір темірін түйме қылып тағу керек деген қағидан ұстана отыр. Мен осына бір өзімізден бір шыққан дүниені неге өзіміз қолдан басқа. Базарға барып, Қытайдың бір тәпішкелерін алып киім үшін айтқан кезде, олар ұзаққа да жаңағы киюге келмейді. Ал мына жүннің бір қасиеттілігі сол, жаңа айтып өттім, температураны бір қалыпты ұстайды және де суықтан қорғайды. Бұны мүмкіндігінше жалаң аяқ киген дұрыс екен. Мен зерттеп көргенімде, жалаң аяқ бұл адамға көп емді қасиетін көрсете білетін жаңағы қасиетке ие екен. Сол жағынан енді мен жүнді қолға алып, осы таңда мынандай әдемі кереметті жастықшалар, аяқ киімдерден бастадым. Енді біраз кеше заказ беріп, жүндерімді алдыртып, енді киімге көшсем ба деп жатырмын. Соның ішінде күздік қыстық пальтолар шығарғым келіп жатқан жайы бар. Мұнда ұлттық нақыштағы қыз-келіншектердің киімінен бастап, итальяндық үлгідегі қол сөмке дейсіз бе, не керектің бәрі бар. Ерекше дүниелерді де таба аласыз. Мына жерде бір көйлек бар. Бұл көйлек енді авторлық көйлек. Әйел отбасы ұйытқысы деген көйлек. Бұл жерде қарап тұрсаңыздар, бұл көйлекте бұл дүниеде бір күнде мима келіп, айтыр осы бір көйлекті қиялдан туындап шығарған авторлық көйлек. Мына көйлектің етек жағында қарап тұрсаңыздар, көш керуен қазақтың осынау заманнан көш керуен көшіп қонып, осынау бір Қазақстанның тәуелсіздікке қол жеткізген бір пенетпен жеткен қазақпыз ғой шындап келгенде. Көш керуенді бейнеледім. Соның етек жағында киіз үйлер, қазақтың жеті қазынасының бір құмай тазы және де мына жоғарғы жағында күн, қыран бүркіт, ашық аспан бұлт және таудың бейнесін бейнеледім. Таудан аққан бұлақ бұл енді тіршіліктің көзі деп есептелгендіктен, таудан аққан бұлақты да мына ойыменен келтіре отырып, осына бір тіршілікті көрсеттім. Және тағы бір көйлегім бар мұнда. Бұл көйлек қызға 40 үйден тыйым деген көйлек. Бұл көйлекте солай үздіксіз, үзілмей, бір-біріне байланыса отырып түсірілген өрнек болды. Бұл жерде қарап тұрсаңыздар, мен бұны жоғары жақтан бастадым. Өйткені қыз кие, қыз қонақ, қызды бізге қазақ әрқашанда төрден орын беріп сыйлаған қазақпыз. Сондықтан да мен мына екі көйлекті байқасаңыздар, төменнен жоғары қарай ойдым да, ал бұны жоғарыдан төмен қарай ойдым. Мына тұста енді қарап тұрсаңыздар, киіз үйлер. Бұл көйлекке анықтап қарасаңыздар, 40 киіз үй бар. Сосын сол 40 киіз үйдің мына төменгі жоғары жағында қыздың бейнесі, тақия киген, шашбауын таққан, сырғасын таққан, мінекей мына жерде бір бақытты балалы қыздың шағы осына бір өзінің өз жұртында өтіп атқан бір бейнесін келтіргім келді. Сонымен төменіректе мінекей қыздың жаңағы ұзатылып бара жатқан сәукелені киіп кетіп бара жатқан бейне. Бұл да сол мына сәукелеменен қыздың мына шашбауы үкісімен бейнеленіп жаңағы үздіксіз бір-біріне жаңа үзілмей түскен өрнек болды. Өнерлі отбасының ауласын көріп, ертегі әлеміне тап болғандай күй кештік. Шеберлікте шек жоқ деп тауып айтылғандай. Қиялға ерік беріп, әсем көріністі бейнелейтін мүсіндер кім-кімді болмасын тамсандырмай қоймайды. Келесі кезекте өңірдегі Қазына жер ЛТД сүт фермасына жол тарттық. Мұндағы асыл тұқымды сиырлар Канада мен Украинадан және еліміздің өзге де аймақтарынан әкелінген. Жоғары сапалы, заманауи техникамен жабдықталған. Сауынды сиырлар арасында ең көбі 50-60 литр рекордтық көрсеткіште сүт беретіндері де бар. Ал қалыпты жағдайда 25 литр сүт береді. Кәсіпорын күніне 14 тонна сүт өндіруге қауқарлы. Мұнда барлығы Голштейн фриз тұқымды сүтті сиырлар. Бүгінде мал басы 1700-ге жеткен.
Асыл тұқымды сиырлар арнайы күтімді қажет етеді. Ауа температурасы да жіті бақылауда. Соңғы үлгідегі озық технологиямен жабдықталған. Сиыр сауға арналған аппараттар, желдеткіштер, тіпті сиырлардың қасынуына арналған щеткалар да қойылған. Қазына жер жауапкершіліктері шектеулі серіктестігі, мына көріп отқандарыңыз, мынау жаңа үлгіде соғылған фирмамыз, бұда технологияның барлығы мынау итальянский вентиляторлар, арышенилер Италиядан алынып келіп қойылды. Мынаның бәрі лижа, хедлоктардың бәрі жаңа үлгіде қойылған, скреперлер жұмыс жасайды, өздеріңіз көріп отқандай. Мынау қазір тұрған бәрі сауын сиырлар, жаңағы қасын унелері, паилькілердің бәрі заманауи тұрғыда салынды, жаңағы реконструкциядан өтіп былтыр. Былтыр қосымша 2013 жылы қырылғаннан бері қосымша былтыр Европадан тағы да бір 500 бас сиыр алып қостық. Біз алдағы уақытта тағы да көркею бойынша жаңағы не бойынша жұмыс жасап жатырмыз алдағы уақытта. Мал басы қазіргі таңда 1770 мал басы бар осы фермада жалпы. Жаңағы 50 шақты қызметкер жұмыс жасайды осы ауыл тұрғындары, жаңағы екі ауыл. Осы ауылды жаңағы жұмыспен қамту мақсатында ауылдардың көп жұмысшылары осы жерде сауыншылар, жаңағы ветеринарлар, көбінесе ауыл шаруашылығына байланысты жұмыс жасайды. Ферма алқабында сондай, мынау жаңағы егістік алқабымыз бар жанымызда. Ол егістік алқабында мынау жаз мезгілдерінде 80-90-ға дейін барады. Қазіргі таңда бір 50 шақты тұрақты жұмыспен қамтылған. Барлығы жұмыс жасап жатыр. Жаңағы жаңа жондырлар, жаңағы біздің технология, комбайн, ягуарлар, жаңағы сиусты нені оруға бар жаңа үлгідегі заманауи технологиялармен қамтамасыз етілген. Әлімсақтан мал шаруашылығымен айналысқан халқымыз үшін асыл тұқымды сиырлардың күтімі қиынға соққан жоқ. Мұндағы сиырлар жайылымға шықпағандықтан жем шөбі дұрыс берілуі керек. Дәл осы мақсатта арнайы мал азығы дайындалады. 350 гектарға жүгері, 400 гектарға жоңышқа, 700 гектар сүрлем егіліп, арнайы қоспа қосып дайындалған қысқа азық қоймаға жіберіледі. Кәсіпорын жалпы саны 150-ге жуық ауыл азаматын жұмыспен қамтып отыр. Мынау дәндік дақылда жүгері егілген 350 гектарға егілген бұл алқапта. 350 гектардан қазір 6,5 тоннадан гектарына 7 тоннадан абатырық. Бұл барлығы өздеріңіз жаңағы көрген мал азығын дайындау мақсатында. Мына жағымызда жаңағы сиыл сүрлемге еккенбіз. Биылғы таңда 12-13 мың тонна сиыл шауып жатырмыз. Ол да бір 700-750 гектарға сиыл салынды. Ол да қазір орылып, осы науқан барысында тапталып, жаңағы дайындалып жатыр. Сонымен қатар 400 гектарға жоңышқа егілген, жоңышқадан біз синаж және де жаңағы құрғақ түрінде беруге оны да дайындадық. Бір 5-6 мың тоннадай синаж жабылды қазіргі таңда. Ол әрбір укостан жабылады жаңағы жоңышқа. Өздеріңіз көріп отқандай мынау бізде қазір жүгерден дақылдарын осы класс комбайнмен орамыз. Силуста ягуарымыз бар. Сонымен дайындап отырмыз. Силустарды бізде қазіргі таңда арнайы ямалар бар. Ол жердің әрбір ямасы жаңа 2000 тоннаға дейін жуық силус синаж басылады. Бізде жылына 13-14 мың тоннаға дейін силус жабамыз, 5-6 мың тоннаға дейін синаж жабамыз. Қысқа дайындық. Бұл 365 күнге жеткілікті мөлшерде жауып отырамыз. Кәсіптің көзін тапқан нәсіптің өзін табады. Өз үйінің ауласынан 10 соттық жер телімін қолдан қазып, су тартып, балық өсіруді қолға алған ауыл азаматы жоқтан бар жасады десек те қателеспейміз. Тереңдігі 2,5 метр болатын суға 2000 шабақ жіберген. Бастапқыда ұзындығы 5 сантиметрден аспайтын балықтар 5 айда 15 сантиметрге дейін өсіп, уылдырық шашып та үлгерген. Бұл кәсіп кез келген мезетте аш құрсақ қалдырмасы анық. Бала кезден балық аулауды жаны сүйеді. Бақыт Қалымбетов сүйікті ісін кәсіпке айналдырған. Балық та баққанға бітеді. Бұл істің бабын тауып, қиюын келістірген азамат балық өсіру баптылықты қажет ететінін жасырмайды. Ауыл шаруашылығында істеп жүргеннен кейін жәндегі осындай мына Керейт ауылына семинарға бардық. Сонда мына облыс әкімі жәндегі Түмебаев жолдастың кеп көрді сол семинарда мынау Берік Оспановтардың несіне бардық, соның фирмасына сүйерді. Ол жалғыз балық емес, жаңағы мал шаруашылығында бәрінде жайында семинар астанада сүйерді. Біз енді балыққа бардық, өрді балықтың сазаныңыз осындай простой жерде өсіп жатыр. Кейін жаңағы бекіременен
Харей балық. Тереңдегі 2 метр. Сол жайында астына күлінгі төсек болған. Сонда жақсы бір семинар болған. Содан кейін ойлап, бізде де нап асырға болмайды осында балықты. Бізде ауыл жерде тұрамыз. Осында балықты көрсек қалай болады деп. Сонымен осы келісем, ақылдаса келе. Мынау біздің ауданымыздың әкімі бар, ауылдың жігіттері, әкімдері бар. Бастамасын көрейін. Тәуекелді бір жиылғайық өтесіне кетесінде батамыз қазақ айтқан еді. Сол сияқты көректі бастағанбыз. Мына үйінің 13 күн тастадық бұл жерге. 2000 бас жәндегі сазан. 5 сантиметрден әкелдік 110 теңгеден. Соны көп. Енді нәтижесі жаман емес сияқты. Қазір мысалы ол кезде 5 сантиметр болатын болса 10 сантиметр көлемде өсті. Үйінің 13-іне тастағанбыз. Енді білмеймін тағы олдырық шашты ма, осында осындайлар. Бұлар топ тобымен жүреді. Жаңа тайпа тайпа дейміз ғой қазақта, сол сияқты тайпа тайпасымен жүреді. Әр істің өзінің қыры, өзінің бір қызығы. Өздеріңіз жеп көрдіңіздер ма енді? Жоқ, ұстаған жоқ. Мына қолдың қармағымен қайбір күні осыдан бір ай бұрын ба бір су азайғанда салып көргенбіз. Түсемеген деп сөйтсек түспейді екен бұлар. Түсіпейтіні бұлар жаңағы өте сезімтал. Мына жерде қазір біздің тұрғанымыз, неміздің бәрін сезеді бұлар. Мына жерден шарбақтың сыртында тұрып, аяғыңыз тапылдап бүйтіп андай қылсаңыз, мына жерде ойнап жатқан балықтың біреуі ойнамайды. Бірден жым болады. Сол сияқты бір несін көріп, бірақ отырып, көріп, бір не қылсаң бір демаласың. Ақдала ауылының шаруалары 200 гектардан аса аумаққа шетті дән егіп, ақ алтынға кенеліп отыр. Еліміздегі бірден бір үлкен табыс әкелетін 100 жылдық тарихы бар бұл шаруашылықтың шырайын келтіріп, нәпақа тауып отырған ауыл тұрғындары машақаты көп істің де үдесінен шыққан. Мақта компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басқа да дақылдарды өсіруді қолға алған. Өңір басшысы Өмірзақ Шөкеевтің тапсырмасымен бір жерден 3 өнім алу әдісін де тәжірибеден өткізіпті. Ағымдағы жылы сәтін салып, бір жерден қияр, жүгері, қырыққабат сынды дақылдардың өнімін алып отыр. Бұл да бір ептілікті қажет ететініз. Жауапкершілік шектеулі серіктестік мақта компаниясы 2008 жылдан бастап осы Ақдала елді мекенінде мақта егумен айналысады. Содан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. Жұмысты бастаған кезімізде мақтаның ауқымы үлкенірек болған, 500 гектарға шейін мақта еккенбіз. Қазіргі кезде судың тапшылығы және де басқа қолайсыздықтарға байланысты мақталықты азайтып 230 гектарға шейін биылғы 2020 жылы 230 гектар мақта егілді, 209 гектар бидай ектік. Және де бір 40 гектардай жерге жоңышқа егілген. Мақта егілу өнімі биылғы судың тапшылығы жаздағы күннің ыстық болуына байланысты өнімі сәл аздау болды деп есептейміз. 21-23 центнерден гектарына мақта алдық, шетті мақтаны. Бидайдың да жобасы сол 21-22 центнердің жобасында болды. Осы елді мекендегі адамдарды 25 адамға шейін жұмыспен қамтамасыз етеді бұл шаруашылық. Мақтаны өткізетін өзінің заводы бар, сол жерге өткіземіз. Өнімді тасымалдау, өткізу жағынан ешқандай қиын мәселе жоқ. Өзінің мақта теретін, мақта жинайтын өзінің мынандай төрт жүйекті комбайндары бар. Бидай егуге де барлық техникалар қамтылған. Ауыл ел бесігі жобасы аясында ауылдың ажары кіріп, көркейе түскен. 95% ауыл көшелері орташа жөндеуден өтіп, қаусаған ескі әкімшілік ғимаратының орнына жаңасы салынып, құрылысы да аяқталуға шақ тұр. Ауызсу мәселесі де шешімін тапқан. Жалпы біздің Ақдала ауылдық округіміз өздеріңіз көріп тұрғандай 9 жолдың торабында орналасқан. Биылғы жылы осы Ақдала ауылдық округінің орталығы дәл осы біз тұрған Ақдала ауылында республикалық ауылым ел бесігі жобасы аясында 28 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оның 25-інде асфальт жабынысын ауыстыру болса, 3-үшеуінде жарықтандыру бағаналарын орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы біздің ауылымызда осы орталық ауылда ауыз су, электр бағаналары бәрі толық қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда осы
жолдарымызды жөндеуден өткізуді жүргізіп жатырмыз. Ауылда тұратын тұрғындардың жалпы мектепте жұмыс істейтіндері бар. Бюджеттен қаржыландырылатын мекемелерде амбулаторияда жұмыс істейтіні бар. Және де басым бөлігі ауыл шаруашылық саласымен айналысады. Яғни мал шаруашылығы және егін шаруашылығымен. Ақдала ауылдық округінің жер көлемі 89 мың гектарды құрайды. Оның 45 мың гектары қазіргі таңда Көксарай суреттегішінің астында. Ал біздің өзімізде егістік жер соның ішінде 8 мың гектарды құрайды. Биылғы жылы сол 8 мың гектардың 4400 гектарына шаруалар тарапынан түрлі дақылдар егіліп, сол игеріліп отыр. Оған қоса тағы айтып кететін жағдай, облыс басшысы Өмірзақ Естайұлының тапсырмасымен бір жылда үш өнім алу тәжірибесін енгізу болатын. Былтыр біз 3 гектарға ексек, биылғы жылы 10 шаруа қолға алынып, 10 шаруа сол әдісті қолға алып, 15 гектар жерге түрлі дақылдар егіп, толық тапсырманы орындап шықты биылғы жылы. Ауылымызда амбулатория бар, мектеп бар. Өзімізде осы ауылдық округте 5 елді мекен бар, қосымша Ақдала ауылынан басқа. Ол елді мекендерде бастауыш мектептері бар және медициналық көмек көрсететін медтректер бар. Ол жерде жұмысшылар фельдшерлермен қамтамасыз етілген, мектептер мұғалімдермен қамтамасыз етілген. Және де айта кететін өзіміздің Ақдала ауылындағы Саттерербаев мектебі бар. 800 бала сол жерде білім алып жатыр. Осы ауылда туылғаннан кейін, осы ауылда өскеннен кейін, кіндік қанымыз осы ауылға тамғаннан кейін, әрине осы ауылды дамытуға, гүлдендіруге, көркейтуге бар күш-жігерімізді саламыз. Бірлігі жарасқан еңбекқор ауылдан түйгеніміз тынымсыз тірлігінің арқасында нәпақасын табуда. Қазыналы қарты мен өнерлі өрені, тірлігі тындырымды азаматы мен ибалы келіні бар ауыл қашанда берекелі. Арыс қаласы тұрғындарының назарына қала аумағын жарылғыш заттардан тазарту бойынша әскери бөлімнің техникалық аумағында тасымалдауға аса қауіпті болып табылатын жарылғыш заттарды жою бойынша жоспарлы залалсыздандыру жұмыстары жалғасып жатыр. Залалсыздандыру жұмыстары Қорғаныс министрлігінің арнайы мамандарының бақылауымен жүзеге асуда. Жарылғыш заттарды өртеу кезінде тек қана дыбыстық әсер және қара түтін болады. Жергілікті тұрғындарға төніп тұрған ешқандай қауіп жоқ дейді мамандар. Жоспарға сәйкес бұл шара дүйсенбі жұма күндері аралығында сағат күндізгі 9:00 мен 18:00 арасында болады. Арыс қаласы әкімінің баспасөз қызметі қала тұрғындарын үрейге бой алдырмауға шақырып отыр. Сондай ақ жалған ақпарат таратушылар заңға сәйкес жауапкершілікке тартылатындығын хабарлайды. Бүгінгі айтарымыз осы, әр күніміз жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ел аман, жұрт тыныш, сау болсын.